сонымен қатар 6 қылмыстық іс қозғалды. Ол жаңа шетел азаматы әкімшілік жауапқа Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 393 бабы бойынша. Ол шетел азаматы мәжбүрлеп шығарғаннан кейінгі сол сот шешімін орындамаған үшін. Сонымен қатар Қазақстан Республикасының 441-ден Қазақстан Республикасы азаматтары жұмыс күшін заңсыз тартқан үшін 41 Қазақстан Республикасының азаматтары әкімшілік жауапкершілікке тартылды.